Мемлекет башысының жарлығымен президент әкімшілігі башысының бірінші орынбасары болған Дархан Кәлетаев қызметінен босатылды. Оның орнына Мәулен Әшімбаев келді. Ол осыған дейін президент көмекшісі қызметін атқарған еді. Ресей Федерациясындағы Қазақстанның төтенше және өкілетті елшісі болған Иманғали Тасмағанбетов те зейнеткерлік жасқа толуына байланысты қызметінен босатылды. Ал осыған дейін ұлттық банк төрағасы орынбасары болған Мәдина Әбілқасымова енді қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің тізгін ұстайды. Қанат Бозымбаев та жаңа қызметке тағайындалды. Энергетика министрі болған азамат енді президент көмекшісі қызметін атқарады. Алматыда медиу мұз айдының жанында енді көлік тұрағы болмайды. Нысанның жанында қозғалысқа тыйым салынатын жол белгісі қойылды. Бұл жермен тек спорт кешенінің қызметкерлері ғана жүре алады. Енді медиуге келген алматылықтар мен қала қонақтары көліктерін автобус аялдамасының жанына қоюға не болмаса жақын маңайдан орын іздеуге мәжбүр. Айта кетейік, бұл жағдай жүргізушілерге қиындық тудырып отыр. Ақтауда келер жылы бір мезгілде 1000 адамды қабылдай алатын ірі курорттық кешен ашылады. Теңіз жағалауында салынып жатқан кешенде наурыздан қазан айына дейін Каспийдің мөлдір суына түсіп тынығып қайтуға болады. Мұндағы аквапарк пен ашық бассейндер арнайы құрылғының көмегімен жылтылмақ. Жалпы инвестициялық жобаларды жүзеге асыруда Маңғыстау өңірі көш басында келеді. Биылдың өзінде 550 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылды. Халықаралық талаптарға сай келетін туристік кешен Ақтаудан 20 шақырым жерде салынып жатыр. Міне көріп тұрғандарыңыздай құрылыс қарқынды жүруде. Мұнда 500 бөлмеден тұратын 5 жұлдызды қонақ үй, сонымен қатар еліміздегі ең ірі аквапарк болады. Мұндағы бассейндердің аумағы 19 мың шаршы метрді құрамақ. Қонақ үй туристік кешенінің аумағы 130 гектарды алып жатыр. Басым бөлігі түрлі аттракциондары бар аквапарк пен бассейндерге бағытталады. Сонымен қатар футбол алаңы, теннис корты салынады. Төрт кезеңнен тұратын жобаның алғашқы кезеңі келер жылы жазда аяқталып, суға түсу маусымында ел игілігіне беру жоспарлануда. Қазір құрылыс басында 750 адам еңбек етуде. Кешен іске қосылған соң тағы 750 адамға тұрақты жұмыс орны ашылады. Жобаны іске асырушылар кешенде еңбек ететін мамандарды даярлау ісіне орай облыс әкімдігімен келісім жасадым. Ақтаудағы туризм колледжінің студенттері Түркия мен Біріккен Араб Әмірліктерінде білімдерін шыңдайтын болады. Биыл шетел қаржысына жүзеге асырылған тағы бір жоба Ақтаудағы гидрооқшалауғыш материалдарды шығаратын зауыт. Ақпан айында іске қосылған кәсіпорын 9 айдың ішінде 1000 тоннадан астам өнім өндірген. Оның 65% ел ішіне, қалғаны өзге елдерге экспортталды. Отандық өнім құрылыстың барлық саласына, көпір салуға, ғимараттың іргетасы мен шатырын жабуға дейін қолданылады. Товарларымыз Қазақстанның бәрі жанына жібереміз. Плюс Азербайджан экспорт жасаймыз. Россияға экспорт жасаймыз. Юл айында Германия жібердік. Германияда клиенттеріміз болды. 2020 жылында Тажикистан, Өзбекистанда клиенттеріміз болады. Қазақстан қорлары қолымызды қойдық. Германия компаниясы жобаны жүзеге асыруға 250 миллион теңге жұмсапты. Мұнда 25 жергілікті тұрғын еңбек етуде. Барлығы да Түркияда қайта дайырлықтан өтіп, жаңа технологияны меңгерген. Басында рабочий болып жұмысқа тұрдым, кладовщик болып. Қазір осы зауыттың начальник цех қылып тағайындады. Бір семья болып жұмыс істейміз. Мамандық бойынша жалпы жұмыс істеп отыр. Біздің тек основной жұмысымыз, ең маңыздысы продукциямызды бүлдірмей жіберу. Қазір инвесторлар үшін түрлі жеңілдіктер қарастырылған. Ақтаудағы арнайы экономикалық аймағында 29 жоба жүзеге асуда. Оның 18-і іске қосылып, түрлі өнім өндіруге кіріскен. Тағы 11 зауыттың құрылысы жүріп жатыр. Сонымен қатар басқа облыста іске асқан жобалардың қатарында жел электр станциясын құру жобасын атап өтуге болады. Бұл жоба Маңғыстау облысының Түпқараған ауданы Ақшұқыр ауылын электр энергиясын қамтуға бағытталған. Жалпы аймақта 2025 жылға дейін 1,5 триллион теңгеге 40-тан астам инвестициялық жобаны іске асыру көзделіп отыр. Бұл 7000-нан астам тұрғынның жұмыспен қамтылуына жол ашады. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев және Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24.
Украиналықтар шетелде демалғанды жөн көреді. Жергілікті туристы компания өкілдерінің айтуынша, елдегі демалыс орындары шетелмен салыстырғанды әлде ғайда қымбат және қызмет түрі әлде сын көтермейді. Сондықтан халықтың 70% жаңа жылдық демалысты Мысыр не Түрк елінде өткізгенді қалайды. Украинадағы қысқы демалыс маусымы 40-ден басталады. Ерте қам жасап, осы айларда демалысын жоспарлаған адам 15-20% ақшасын үнемдейді. Украинаның батыс аймағы, Карпат таулары, таушаңғы курорты Буковель, табиғат аясындағы эко-демалыс және сан түрлі шипажайларға сұраныс бар, алайда бағасы тым қымбат және тас жолдардың жағдайы мәз емес. Сондықтан Украина туристерінің 70%-ға жуығы жаңа жылдағы демалысын Түрік және Мысыр еліне жоспарлаған екен. Питание завтрак. Тамақтан таңғы ас, Киевтен Ужгородқа дейінгі пойызға билет, шаңғышының киімін жалға алу және 3 күнге қонақ үй бір адамға шамамен $500 кетеді. Салыстыру үшін айтайын, Египетке 10 түнге 5 жұлдызды қонақ үй барып қайту билеті аста төк тамақ 2 адамға 24 000 гривен, шамамен $1000. Әрине, мұндай ұсыныстан кейін Украина адамы шетелді таңдайды. Сондай-ақ Украина азаматтарының сұранысына Швеция, Финляндия, жалпы Европа еліне саяхат ие. 2017 жылы Украина мен Евродағы арасында визасыз келісім жүзеге аса бастаған. Қазір Украина азаматтары осы келісім аясында Европаның 26 еліне еркін саяхаттай алады. Ал Украина қонақ үйлері қысқы демалыс кезінде бағаны негізсіз көтереді деп шағымданады туркомпания өкілдері. Мұны қадағалайтын арнайы орган болса деп те уйтеді олар. У нас нету какого-то антимонопольного комитета, который бы не позволял бы так делать. Бізде антимонопольный комитет болуы керек. Баға саясаты қызметімен жылдызына сай келу тиісті деп ойлаймын. Украиналықтардың табысын европалықтармен салыстыруға болмайды. Ішкі туризм қалай дамысын? Бай бағландар Швейцария мен Австрияға шот, табысы орта адамдар қайтпек. Жаңа жыл қарсаңында ғана жұмыс жасайтын алаяқ туристік компаниялар саны еселеп артады. Мұндайда турист қарапайым сақтық шараларын сақтаған жөн. Туристік компанияның кем дегенде лицензиясы болуы шарт. Туркомпания мен саяхатшы арасындағы келісім шартты да мұқият оқыған жөн. Туроператор нарықта 15-20 жыл жұмыс жасап келсе тіпті жақсы. Және интернет желісінен компания жайлы қоған пікірін оқуды да ұмытпаңыз. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Хабарымызды жалғастырсақ, Қытайдың оңтүстік батысында орналасқан көмір шахтасында жарылыс болды. Кей ақпарат көздері оқиғадан мерт болғандардың саны 16-ға дейін жеткен хабарлайды. Белгілі болғандай, жойқын жарылыс кезінде шахтада 23 кенші болған. Құтқарушылар олардың жетеуін сыртқа шығарды. Қазір кеншілер дәрігерлердің жіті бақылауында, ал құтқару іздестіру жұмыстары тоқтатылды. Жарылыстың нақты себебін анықтау үшін тергеу ісі басталды. Сирияның солтүстік батысындағы бірнеше қалаларда болған әуе шабуылынан 17 адам мерт болды. Олардың төртеуі Масран, алтауы Дама қаласында, қалғандары Идлиб провинциясында қаза тапты. Тағы ондаған тұрғын түрлі деңгейде жарақат алған. Рейтерс ақпарат агенттігінің хабарлауынша шабуылды Сирияның үкімет әскері ресей авиация күштерінің қолдауымен ұйымдастырды. Атыс шабыс болған аймақтарды бірнеше жылдан бері бүлікшілер өз бақылауында ұстап отырған. Әскери операция туралы алдын ала жарияланған жоқ. Жергілікті билік мерт болғандар мен жарақат алғандардың саны әлде өсуі мүмкін деп отыр. Ақштың Калифорния штатындағы Санта Ана қаласында қатты жел көтерілді. Мамандардың айтуынша, оның екпіні сағатына 148 шақырымға дейін жетті. Салдарынан ағаштар мен жолда тұрған жүк көліктері құлаған. Жергілікті билік жолға шыққан жүргізушілерді абай болуға шақырады. Табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер жайлы ақпарат түскен жоқ.
АКШ президенті Дональд Трамп импичмент рәсімін елде төңкеріс ұйымдастырудың амал деп, демократтардың өкілі Нэнси Пелосидің әрекетін қатаң сынға алды. Оның айтуынша, Пелоси америкалық демократияға соғыс жарелап, ел конституциясына нұқсан келтіріп отыр. Сонымен қатар, 2020 жылы өтетін президенттік сайлауда женске жетудің амалын ойластыруда. Естеріңізге салайық, таяуда АКШ-тың өкілдер палатасы импичмент бойынша дауыс берудің тәртібін жарелаған болатын. Демократиялық партия бастыған импичмент билікте төңкеріс ұйымдастырудың айласы деп білем. Осы амалдар үшін алдағы саяси дода кезінде жауапқа тартылатын болады. Бұл әділетсіздік 3 жылдан бері жалғасып келеді. Есесіне республикашылдардың ынтымақтастығы арта түсті дегім келеді. Чехия билігі елде жаңа эксизе пайда болғанын айтып, дабыл қағуда. Сарапшылардың мәлімдеуінше, таблеткадағы белсенді заттардың мөлшері жоғары. Сондықтан бірінші қабылдаудың өзі қауіпті болуы мүмкін дейді олар. Әзірге есірткінің бұл түрін артық мөлшерлеудің 10 дерегі жайлы белгілі. Алайда еріктілер ол санның әлдеқайда жоғары екенін айтады. Адамды ақылы естен айыратын синтетикалық есірткі түрлері көбейіп барады. Тақауда 20 жастағы студент сессияның аяқталуын атап өту үшін Прагаға келген. Сөйтіп клубта көңіл көтеріп жүрген жігіт осындай есірткі тұтынады. Көп ұзамай ауруханаға түсіп, артынша көз жұмды. Дәрігерлердің айтуынша марқұмның өкпесі мен миы ісіп кеткен. Мамандар есірткінің бұл түрі ағза жасушаларын санаулы уақытта зақымдайтынын айтып дабыл қағып отыр. Ресми мәлімет бойынша есірткіні артық тұтыну салдарынан 10 адам көз жұмған. Марқұмдар тұрақты жұмысы бар, не университетте оқитын 19-25 жас аралығындағы адамдар. Бірақ біздің ойымызша құрбандар саны одан да көп. Өйткені таблеткалардың бағасы арзан. Оларды үйгейі жоқ нашақорларда сатып алуы мүмкін, ал оларды ешкім жоқтап жатқан жоқ. Бұл Мартин Димитра. Нашақор жігіт зиянды заттарға деген тәуелділіктің кесірінен үйінен, отбасы мен жақындарынан айырылған. Қазір көшеде тұрады. Әлі жас болса да есірткінің түр-түрін қолданып үлгерген. Алайда жаңадан пайда болған белгісіз таблеткаларды пайдаланудан қорқатынын жасырмайды. Қала көшелерінде арзан есірткі пайда болып жатады. Оны әдетте ацетон мен тотықтандырғыш заттан жасайды. Бұл есірткі адамды саналы сағаттарда өлтіру мүмкін. Алайда нашақорлардың басқа таңдауы жоқ, сондықтан оны да сатып алады. Бұның бәрі үлкен бизнес қой. Алдын ала мәлімет бойынша есірткінің синтетикалық жаңа түрі Прагаға елдің батысындағы Пильзейн қаласынан жеткізілетін көрінеді. Осыны ескерген полицейлер Чехия астанасы мен елдегі өзге де ірі шаһарлардағы түнгі клубтардың барлығын қатаң бақылауға алған. Криминалистерде тыйым салынған затты жеткізуге қатысы бар делдалдардың ісіне түскен. Алайда әзірге қолға түскен күдікті жоқ. Жансұлу Дүсіналя, Надежда Дрейгл, Дмитрий Лукша, Вадим Ачех, Хабар 24, Прага, Чехия. Қоқысты жылу электр станциясында пайдалануға болады. Болгария астанасында осындай жоба қолға алынды. Мұны жергілікті билік тіпті Еуропалық одақ қолдап 94 миллион евро бөлуге әзір екенін мәлімдеді. Алайда жобаға қарсы шыққандар да бар. Мәселен, экологтар мұндай кәсіпорынның қоршаған ортаға зияны зор екенін айтады. Ал инженерлер бастама тәуір болғанмен технологияның ескіргенін алға тартты. Қоқысты кәдеге жаратып, одан жылу өндіретін ірі станцияның құрылысы 2012 жылға жоспарланған. Бірақ жоба іске аспады. Билік оған қосымша зерттеулер қажет болды дейді. Алайда бейресми мәліметке қарағанда қаражат жетпеген. Енді бірнеше жыл өткен соң жобаның тиімділігі қайта айтыла бастады. Сөйтіп Еуропалық кеңес грант бөлген. Технологиялар тексерілген. Әлемде мұнда 2000-ден аса станция жұмыс істеп тұр. Нысан пайдалануға берілгеннен кейін біз қалдықтарды жағу арқылы энергия алатын боламыз. Бәрі жоспарға сай болса, қоршаған ортаға да, адамдарға да зиян келмейді. Станцияның жоспарланған қуаты 74 мегаватт. Бұл Болгария астанасының басым бөлігін энергиямен қамтамасыз етуге жеткілікті. Билік бұл арқылы ірі шаһарлар үшін өзекті мәселе қоқыс мәселесінде шешеміз дейді. Жоба іске асса, қалдықтар полигонға емес бірден пешке жіберіледі. Сонымен қоса технология экономикалық жағынан да тиімді. Өйткені қалдықтарды жағу арқылы табиғи газды тұтыну көлемін 10%-ке дейін азайтуға болады. Осылайша жылу мен ыстық су үшін төлемдер 5-6%-ке азаюы мүмкін. Алайда мұндай технологияның әлдеқашан ескіргенін айтып, қарсы шығушылар бар.
Муниципалитет өкілдері барлық европалық стандарттар сақталатын айтат. Жобаның қымбат болуы да содан. Тәуелсекалықтар жылу электростанциясының жобасын қолдап отырған жоқ. Өйткені ол қала аумағында орналасады. Алайда еуропалық экологтар мұнымен келіспейді. Олар қоқыс жағу кезінде ауа ластанбайды дейді. Қалай болғанда да Софиядағы жылу электростанциясын 2023 жылы толық іске қосу жоспарланып отыр. Жұлдыз Атагелдиева, Наталья Билдина, Дмитрий Лукша, Борис Димитров, Хабар 24, София, Болгария. Биыл Қызылорда облысында жастар бастамаларына бюджеттен 240 миллион теңге бөлініп, 49 әлеметтік жоба жүзеге асты. Ал жаңадан ашылған жастар орталығы бизнес төңірегінде кеңес беру, тұрғын үймен қамту, жұмысқа орналастыру сияқты бірқатар салалар бойынша қызмет көрсетіп келеді. Мәселен, биыл аталған орталық арқылы 5 жас маман дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша тұрғын үй несиесін алған. Ал Орда бағдарламасы аясында 69 жас баспаналы болып отыр. Сондай-ақ шетелде грант негізінде білім алып келген 107 жас маманның жұмысқа орналасуына жәрдемдескен. Бизнес кеңесінің игілігін көргендерде аз емес. Қызылорда облысы бойынша бизнес хаб стартап проектісі басталған болатын. Өткен жылдармен қараған кезде жастардың бизнес бастауға, өздерінің бизнесімен айналысуға қызығушылығы артып келе жатқанын байқауға болады. Ол жақта жастарға идеясы үшін инвесторлар өз қаражаттарын бөлетін болады. Әнші Ержан Максим британиялық жұртшылық алдында өнер көрсетті. Junior Eurovision байқауының лауреаты өзінің хит әндерін орындап, салтанатты жиынға келген қауымның зор қошеметіне ие болды. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Лондондық зәулім ғимарат Милбанк Тауэрдің қосалқы бөлмелерінің бірі. Ұлттық киім киген қызметкерлер қонақтарды күтіп алып жатыр. Келушілер жас талант Ержан Максимнің өнерін тамашалауға асық. Олар қазақстандықтарды ұлттық мерекемен құттықтап, ел тәуелсіздігінің 28 жылы қос мемлекет үшінде жемісті болғандығын жеткізді. Ұлыбритания және Қазақстанның қарым-қатынасы біз үшін өте маңызды. Бұл Орталық Азиядағы ең елеулі нарық. Осы жылы біз елдеріңізге шамамен 2,3 миллиард стерлинг фунттың тауарын экспорттадық. Және біз Қазақстандағы көлемі жағынан ең ірі 6-шы инвестормыз. Бірақ тек сауда экономикалық әріптестік қана емес, мәдени алмасу және адами қарым-қатынас та маңызды. Бүгінгі ұлттық мереке соның айқын айғағы. Бұл күні Ержан Максимнің өнері британиялықтар үшін нағыз мәдени жаңалық болды. Балалар Евровидениесі Ұлыбритания үшін аса танымал байқау емес, бірақ қонақтар әнші жайлы хабардар болып шықты. Әсем дауысты жас дарын да көптің көңілінен шығып, өнерімен таңдай қақтырды. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді келіп жеткен бүгінгі тәуелсіздік мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Әрқашан аман болыңыздар, әрқашан күліп ойнап жүре беріңіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мәдени бағдарламаны қазақтың ұлттық тағамдары толықтырды. Қонақтарға сарқыт та үлестірілді. Қазақстанның тәуелсіздік тойына жиылған жұрт үйлеріне Алматының апортын алып қайтты. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.